92 келіге дейін салмақ дәрежесінің ең соңғы белдесуін финалда аса күтетіні айдан анық. Ризабек Айтмұхан, әзірбайжандық Осман Нұрмагомедов пен әлем чемпионы атағына таласады. Қоржынға 30 жыл бойы түспей келген алтын жүлдені бәлкім бүгін Ризабек салып берер деген үмітіміз бар. Тақым қысамыз, жан көр боламыз. Сонымен қоса Болат Сақаев келесі қола жүлде үшін дәл осы салмақта таласатын жұпта өз өнерін ортаға салады. Ал бәсеке аяқталар тұста тағы бір отандасымыз жарыс жолына шығып жүлдеге таласады. Жеңіл салмақ өкілі Мейрамбек Қартбай 57 келіде бүгін өз өнерін ортаға салып жанкүйерлерін жеңісімен қуантады деген ойдамыз. Сал бірінші жұпта өз өнерін ортаға салып жатқан ирандық Мухаммад Ашгар Ноғдиларими және әзірбайжандық Орхан Абасов. Бұл спортшылар 79 келінің өкілдері. Бүгінгі жарыс күндегі алғашқы жүлдегердің есімін анықтаймыз. Ирандық палуан қарсыласты қыспаққа алды. Бұл жерден арқа тұсына шықты. Қоржынына 2 ұпай түседі. Шабуыл өрбітуге. Сәтпен-ақ, дәл осы шабуылмен-ақ белдесуге нүкте қойып тастайтындай шабуылы да мығым, барынша тиге өрінденер көрсететін палуандардың бірі Ноғдиларими. Мұхаммад Ноғди деп айтсақ та болады, спорт әлемінде дәл осылай тегін қысқартып айтып үйреніп қалғанбыз. Хасан Яздани Чиратиді айтпай көп сәттерде тек қана Хасан Яздани деп айтамыз. Мұхаммад Ноғдиларими әлем чемпионатының екі дүркін күміс жүлдегері. Өткен жылы дәл осы Штарк аренада әлем чемпионатының екінші орнына табан тіреген, бұдан бір жыл бұрын Норвегия астанасы Ослода күміс жүлдеге қол жеткізді. Азия чемпионатының қола жүлдегері, әлем кубогының командалық бәсекедегі күміс жүлдегері Ясар Дугу атындағы Түркияда өтетін беделді бәсекенің жеңімпазы. Тағы да 2 ұпай. Бұл белдесу мерзімінен бұрын аяқталатын сияқты. Бір ғана қарсылас бір мәрте айналдырып ұршықша ерсе, қазір Ноғдиларимиді бірінші кезеңде жеңіске жететіндей жағдайы бар. Екінші белдесуде құрметті көрермендер, Болат Сақаев украиналық Василь Михайловпен қола жүлдеге таласады. Сонымен бұл белдесуде аяқталды. Құрметті көрермендер, Мұхаммад Ашгар Ноғдиларимидің қауқарына Орхан Абасов төтеп бере алған жоқ. Тіпті белсенді өнер көрсеткен сәті де есімізде қалмады бұл белдесуде. 3 минут өтпей қарсыласы тізе бүктірген және әлем чемпионатының қола жүлдегері атанған. Қоржында әлем чемпионатының 2 күміс жүлдесі бар. Енді жүлделер жиынтығын тағы да толықтыра түсті. Тек қана қоржынында әлем чемпионатының алтын жүлдесі жоқ. Ал бүгінгі жарыс күнде бірнеше сенсация да орын алды. Бұны атап өтейік. Жылда әлем чемпионаттарының финалдарында ауыр салмақтағы айқас Садулаев Снайдер биыл болмайды. Үздіктер деген сөзсіз финалда жолығады деген қос алып, бірі жартылай финалда, бірі тіпті екінші айналымнан әрі салған жоқ. Сол себепті де Садулаев Снайдер триллері немесе әрбір әлем чемпионаттарының басты жарнамасы биыл қос атағынан ат үркетін палуан, қос үздік өзара мықтыны анықтай алмайды. Бірақ бұл маңызды емес, ең маңыздысы, құрметті көрермендер, біз бүгінгі жарыс күнде отандастарымыздың өнері, олардың жанкүйерлерін жерге қаратпай барын салып, жан салып өнер көрсетсе, бұдан артық бізге бүгінгі көрсетсе